Сәлеметсіңдер ме, құрметті оқушылар? Біз бүгін дүниежүзі тарих пәні бойынша сабағымызды бастаймыз. Мен тарих пәні мұғалімі Әсем Рүстемқызы. Біздің бүгінгі өтетін сабақтағы тақырыбымыз таяу және орта шығыстағы ежелгі империялар неліктен қуатты болды. Сабақтың оқу мақсатына тоқталып кетсек, бірінші мақсаты басқыншылық соғыстар мен империялардың пайда болуы мемлекеттердің шекараларын қалай өзгерткенін талдау. Екінші оқу мақсаты ежелгі өркениеттердің шаруашылық жүйесін сипаттау. Олай болатын болса, балалар, бағалау критерийлеріне тоқталайық. Бірінші, шығыстағы ежелгі мемлекеттердің шекарасы мен географиялық жағдайын сипаттай алады. Ежелгі мемлекеттердің саяси дамуын талдай алады және ежелгі өркениеттердің шаруашылық жүйесін сипаттай алады. Олай болатын болса, балалар, сабағымызды бастайық. Қазіргі Түркия жерінде ерте заманда хет мемлекеті өмір сүрді. Анатолы немесе Кіші Азия деп аталатын бұл аймақ үш жағынан теңіздермен қоршалған. Олар Қара теңіз, Мәрмәр Егей теңіздері және Каспий теңізі. Бұл жерде үлкен өзен ағып өтеді. Ол ежелгі Галис, қазіргі Қызыл Ермак. Оның суы мол емес. Бұл жерде жайылымдық, жазық жерлер мол, үстіртті, таулы аймақ болғандықтан ертеден адамдар мал шаруашылығымен айналыса бастаған. Бұл жерлер таулы болғандықтан тау қойнауында күміс, мыс, темір мол. Сондықтан бұл аймақтың оңтүстік тау жоталары күміс таулар деп аталады. Біздің заманымыздан бұрынғы 3-ші мыңжылдықтың соңында ру тайпалық құрылыс ыдырай бастайды. Тайпалық одақтардың ортасында күрес басталады. Сондықтан бұл мемлекет бір орталыққа бағына бастайды. Бұлардың ішіндегі ең мықтысы Ниса қаласы болды. Ниса қаласының билеушілері мемлекетті бір орталыққа бағындырып, хет мемлекетін құрады. Біздің заманымыздан бұрынғы 2-ші мыңжылдықта хет мемлекеті күшейе түседі. Табарна атты билеушінің тұсында хет мемлекеті күшейіп, көрші территорияларға шапқыншылығын бастайды. Астанасын Хаттуса қаласына көшіреді. Хет мемлекеті қос өзен бойындағы мемлекеттерге шапқыншылық жасайды. Вавилонға дейін жетеді. Біздің заманымыздан бұрынғы 1595 жылы Вавилонды тонайды. Сирияны басып алады. Мысырға қарсы шығып жорықтар жасайды. Бұл уақытта хет мемлекеті күшейген мемлекетке айналады. Вавилонның солтүстігінде пайда болған мемлекеттердің бірі Ассирия. Біздің заманымыздан бұрынғы 15-ші ғасырда Ашшур қала мемлекеті көтеріле бастайды. Ашшур қала мемлекетінің билеушісі билікті өз қолына алып, патша болады. Оның құрған патшалығы Ассирия деп аталады. Ежелгі дүниеде Ассирия мемлекеті қуаты жағынан күшті мемлекетке айналады. Әскері өте мықты болды. Көптеген территорияларды жаулап алып, өз қол астына қаратқан. Жаулап алған жерлерін шағын аймақтарға бөлді. Олар алтын, күміс, мал есебінен алым-салықтар төлеп тұрған. Сол себепті жергілікті халықтар ассириялықтарға қарсы наразылықтар туындатып, көтерілістерге шығып отырған. Бұл жағдай Ассирия мемлекетінің әлсіреуіне әкеліп соқты. Және де Ассирия мемлекетіне мидиялықтар, сақтар жиі жорықтар жасап тұрған. Біздің заманымыздан бұрынғы 605 жылы Мидия мен Вавилон бірлесе отыра Ассирия мемлекетіне шапқыншылық жасайды. Бұл жорықтың нәтижесінде ассириялықтар жеңіліп,
нәтижесінде тарих сахнасынан біржола кетуге мәжбүр болады. Келесі балалар, Парсы империясы. Парсы империясының өркендеуі, дамуы бірінші Дарийдің билік еткен кезімен сай келеді. Ол империяны 20 аймаққа бөлді. Әрбір аймақты патша тағайындаған билеушілер басқарды. Әрбір аймақта әскери бөлімдер орналасты. Әскери бөлімдерді патша тағайындаған әскербасылар басқарып тұрды. Және барлығы ол патшаға бағынышты болды. Сонымен қоса бірінші Дарийдің ойлап тапқан жаңалығы алтын ақшаның шығарылуы. Ол алтын ақша, дарик деп аталады. Бұл ақшаны тек қана Парсы мемлекеті ғана емес, сонымен қоса басқа елдер де пайдаланған. Сауданың, аймақтардың арасындағы байланысты дамыту үшін үлкен жол салынады. Ол Сарды қаласынан Кіші Азияны басып өтіп, Сузы қаласына дейін жетеді. Әрбір 20 шақырым сайын сауда бекеттері, керуен сарайлары орналастырылды. Бұл жолды патша жолы деп атайды. Бұл жолымен сауда керуендері ағылып жатты. Бұл уақытта Парс мемлекеті өте жақсы дамыды. Олай болатын болса, балалар, тапсырмаға көшейік. Бірінші тапсырма. Кестені толтырыңыздар. Дескрипторлары. Ассирия, Хет, Парс мемлекеттерінің географиялық орнын атайды. Хет, Ассирия және Парс мемлекеттерінің астанасын атайды. Хет, Ассирия, Парс мемлекеттерінің бағындырған жерлерін жазады. Хет, Ассирия, Парс мемлекеттерінің жүргізген басқыншылық жорықтардың нәтижелерін атайды. Олай болатын болса, тапсырманы орындауға уақыт берейін. Екінші тапсырма. Берілген мемлекеттердің шаруашылық жүйесін сипаттап кестеге жазыңыздар. Дескрипторы. Хет мемлекеттердің шаруашылық жүйесін сипаттайды. Ассирия мемлекеттердің шаруашылық жүйесін сипаттайды. Парсы мемлекеттердің шаруашылық жүйесін сипаттайды. Олай болатын болса, тапсырма орындауға уақыт беремін. Балалар, тапсырманы өте жақсы орындады деп ойлаймын. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.